Essential Grammar 18-ші unit. Бүгін бізде Present Perfect. Present Perfect'ің 4-ші бөлігі. Бізде Present Perfect'ің тағы да қолданатын бір жері бар. Ол бірдеңенің қаншалықты ұзын болғаны, қаншалықты ұзақ уақыт. Бізде егер сұрақ қоятын болсаң, how long have you етістік үшінші форма болады, немесе еді. Так, қаншалықты ұзын, ұзақ, мынада how long деген қаншалықты ұзақ, have you етістік. Сен оны істеп жүрсің. Да? Мысалы, Jane is on holiday in Ireland. She is there now. Jane демалыста Ирландияда. She is there now. Ол қазір Ирландияда да, сол жақта. She arrived in Ireland on Monday. Ол келді Ирландияға Monday, понедельник күні. Today is Thursday. Бүгін четверг. Енді, how long has she been in Ireland? Қаншалықты ұзақ ол болып жатыр Ирландияда. She has been in Ireland. Ол болып жатыр Ирландияда since Monday, понедельниктен бастап. For 3 days, 3 күн бойы. Енді мына жерде екі сөз бар. Since деген сөз бар. Since деген осыдан бастап. For деген бойы деген сөз. Осы уақыт бойы. Окей? Енді has been деген сөз бар бізде. Has been деген ол осы жақта болып жатыр деген сөз. Қаншадан бастап сол жақта болып жатыр. Is деген просто сол жақта деген сөз. Мысалы, she is in Ireland now. Ол Ирландияда. Қазір ол present simple. She is in Ireland. Енді present perfect болатын болса, ол қазіргі уақытқа дейін қаншадан бері болып жатыр, немесе қанша уақыт бойы болып жатыр. Окей? Енді бастапқы точкасын айтатын болсақ, онда бұл жерде since деп айтамыз. Since Monday. Понедельниктен бастап. Егер мынанша күн бойы дейтін болсақ, онда for, мысалға, x days. Осыншама күн бойы. Окей? Енді бізде мына жақта салыстыру үшін көрсетіп жатыр. Разницасы қандай екен? Present simple мен present perfect болса. Dan and Kate are married. Dan және Kate үйленген. They have been married. Олар үйленген for 5 years. 5 жыл бойы. 5 жыл бойы үйленген болып жүр. Дальше. Are you married? Сен үйленгенсің ба? Сендер. How long have you been married? Қаншалықты ұзақ сендер үйленген болып жүрсіңдер. Do you know Lisa? Сен Лизаны білесің ба? How long have you known? Қаншалықты ұзақ сен білесің Лизаны. I know Lisa. Мен Лизаны танимын. I have known her. Мен білемін оны, то есть танимын оны for a long time. Ұзақ уақыт бойы. Vicky lives in London. Vicky өмір сүреді Лондонда. How long has she lived in London? Қаншалықты ұзақ ол өмір сүріп жатыр Лондонда. Қазіргі уақытқа дейін. Да? Now. Қазіргі уақытқа дейін қанша уақыт өтті сол жақта тұрып жатқанына. I have a car. Менде машина бар. How long have you had your car? Қаншалықты ұзақ сен машинаң бар. Қанша уақыттан бері сенің машинаң бар. Егер бізде present continuous болса, онда present perfect continuous болады. Have been плюс етістік ing болады. Мынау continuous, мынау да continuous болады. То есть созылмалы. Да? Болып атқан іс-әрекет. Мысалы, I'm learning German. Мен үйреніп жатырмын неміс тілін. How long, қаншалықты ұзақ, have you been learning? Сен үйреніп жатсың неміс тілін. Сен үйреніп жатқан болып жатсың. David is watching. David қарап отыр телевизор. How long, қаншалықты ұзақ, has he been watching? Ол көріп жатыр телевизорды. Қаншадан бері ол телевизор көріп жатыр. It's raining. Қазір жаңбыр жауып жатыр. It has been raining. Жаңбыр жауып жатыр all day. Күні бойы. Окей? Қазіргі уақытқа дейін қанша уақыт өтті? Енді мына жерде бізде тапсырмалар бар. Осы тапсырманы істейік. Complete the sentences. Мына сөйлемдерді бітіру керек.
просто present perfectпен бітіру керек. Jane is in Ireland. Jane Ирландияда. She has been in Ireland. Ол болып жатыр Ирландияда since Monday. Дүйсенбіден бастап. I know Lisa. Мен танимын Лизаны. I have known her for a long time. Мен танимын оны ұзақ уақыт бойы. Sarah and Andy are married. Сара мен Энди үйленген. They, олар married since 1999. Олар 99 жылдан бері үйленген. They have been married. Brian is ill. Brian ауырып жатыр. He, ол, ill for the last few days. Осы соңғы бірнеше күн бойы ауырып жатыр. He has been ill. We live in Scott Road. Біз тұрамыз Scott көшесінде. We, біз, there, со жақта, for a long time. Ұзақ уақыт бойы. We have lived. Catherine works in a bank. Catherine жұмыс істейді банкта. She, ол, in a bank, банкта, for 5 years, 5 жыл бойы. She has worked, жұмыс істеп жатыр. Қазіргі уақытқа дейін 5 жыл өтті. Alan has a headache. Аланның бас ауырып жатыр. He, a headache, ол бас ауыру, то есть бас ауырып жатыр. Since he got up this morning. Ол бүгін азанда тұрғаннан бері бас ауырып жатыр. He has had a headache. I'm learning English. Мен үйреніп жатырмын ағылшын тілін. English for 6 months. Ағылшын тілін 6 ай бойы. I'm learning. Нәрде continuous, значит, нәрде по continuous бет. I have been learning English for 6 months. Мен үйреніп жатырмын ағылшын тілін 6 ай бойы. How long дегенмен сұрақ қою керек. Мысалы, Jane is on holiday. Jane демалыста. How long has she been on holiday? Қаншалықты ұзақ ол болып жатыр демалыста. Scott and Judy are in Brazil. Scott пен Judy Бразилияда. How long have they been in Brazil? Бразилияда қанша уақыт бойы болып жатыр. I know Amy. Мен танимын Amy'ді. How long have you known Amy? Amy'ді қанша уақыттан бері танисың. Diana is learning Italian. Diana үйреніп жатыр итальянскийді. How long? Қаншалықты ұзақ. Has she been learning Italian? Итальянскийді қанша уақыттан бері үйреніп жатыр. My brother lives in Canada. Менің ағам тұрады Канадада. How long? Қаншалықты ұзақ. Has he been? Has he lived? Нәрі continuous емес. Has he lived in Canada? Канада қанша уақыттан бері өмір сүреді. I'm a teacher. Мен мұғаліммін. How long have you been? Сен болып жатсың a teacher. Мұғалім. Қанша уақыттан бері мұғалім болып жүрсің. It's raining. Жаңбыр жауып жатыр. ing бар, значит ing'ді қолданамыз. How long has it been raining? Окей. Енді мына жердегілер уақыттар берілген. Осы уақыттарға қарай мына сөздерді жазу керек. Мына суреттегі сөздерді. Мысалы, for 10 minutes, 1 минут бойы, for 10 years, 10 жыл бойы, all day, күнімен, since he was 20, 20 жасынан бастап, all her life, өмір бойы, since Sunday, воскресеньядан бастап, жексенбіден бастап. Жексенбіден бастап. Көрейік. Мыналарды қазір
астында сөйлеп қойып жазу керек. Бірінші, we are married. Біз үйленгенбіз. They have been married for 10 years. Олар 10 жыл бойы үйленген. I live in Wales. Мен өмір сүремін. She has lived in Wales. All her life. Өмір бойы. All her life. Ол Уэльста өмір сүреді өмір бойы. Мынау. Үшінші. Мыналар демалып жатыр. We are on holiday. They have been on holiday. Since Sunday. Воскресеньеден бастап. Since Sunday. Дальше. The sun is shining. Күн жарқырап жатыр. The sun has been shining all day. Күні бойы. Келесі. She, I'm waiting. Күту. Бесінші. She has been waiting. For 10 minutes. 10 минут бойы. She has been waiting for 10 minutes. Келесі. He, ол, I have a beard. Менде сақал бар дейді. Since he was 20. Ол 20 жастан бастап. He has had a beard. Ол да сақал бар. Since бастап. He was, ол болды 20 жаста. То есть ол 20 жаста бастап сақалы бар. Хорошо. Which is right? Мына екеуінің қайсысы дұрыс? Mark lives in Canada since April. Немесе has lived in Canada since April. Since деген сөз бар, значит болады has lived. Jane and I are friends. Jane және мен доспыз. I know her very well. Мен оны жақсы танимын. I have known her very well. Мен оны жақсы танимын біраз уақыт бойы деген жоқ мына жерде как раз. Вот сол үшін I know her деген болады. Потому что мына жерде уақыт жоқ. Енді Jane and I are friends. Jane және мен доспыз. I know her for a long time. Ұзақ уақыт бойы болса онда I have known her дейді. Мына жерде как раз уақыт берілген, мынау керек бізге. Келесі. Төртінші. Sorry, I'm late. Кешірім сұраймын, мен кешіктім. How long are you waiting? Қаншалықты ұзақ сендер күтіп атсыңдар? Жоқ. Have you been waiting? Сендер күткен болып атсыңдар. How long дегенде тұр ғой бізде уақыт болып тұр, сол үшін have you been waiting болады. Бесінші. Martin works in a hotel now. Жұмыс істейді отельде қазір. Works болады. Has worked жоқ болмайды мынау, себебі мына жерде қанша уақыт бойы істеп атқаны немесе қашан бастағаны айтылмаған. Окей? Сол үшін works болады. 6. Ruth is reading the newspaper. Ruth оқып жатыр газета. She's reading it for 2 hours. 2 сағат бойы. Егер бізде 2 сағат бойы ұзақтығы берілген болса, значит she has been reading болады. Мынау болмайды. 7. How long? Қаншалықты ұзақ? Do you live? Have you lived? Қаншалықты ұзақ болса, значит have you lived болады сразу. Мынау керек емес бізге. Is that a new coat? Бұл жаңа куртка ма? No, I have this coat for a long time. Ұзақ уақыт бойы. Ұзақ уақыт бойы болса, значит мынау болады бізде. Have had. Tom is in Spain at the moment. Дәл қазір ол Испанияда. Поэтому is болады, has been болмайды, потому что has been қанша уақыт болғанын айту керек. Мына жерде ол просто қазір сояқта дейді. Қанша уақыт болғаны, қашан басталды, ол айтылмаған. Енді мына жерде for the last 3 days, соңғы 3 күн бойы. Мына жерде уақыт берілген, қашаннан бері істеп атқаны, ұзақтығы, значит he has been болады. Мына жерде сразу. Окей? Хорошо, бүгінге осы, келесі уақытта кездескенше.